Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Ендігі екінші сабақ. Міне жаңағыдай алдыңғы сабақта біз осындай нені жинап алған тұғынбыз, екінші қатарды. Енді мына жасылдан плюс құрауымыз керек. Плюс. Оған міне үшінші формула плюс жинау жоғарыға. Ол бірден келіп те қалуы мүмкін, бір кездері келмейді. Көбінесе келмейді. Міне қарап тұрғаныңызда О, R, U, RX, UX, OX. Міне былай істейміз енді. О, R, U, RX, UX. Так, қайтып. О, R, U, RX, UX, UX. Міне енді былай жиналған кезде енді тура өйстіп ұстайып тұрамыз. О дейміз, қайтып істейміз. Бірден бола бермейді бұл формула. Оның құртылғанына несіне қарай бермеңіздер. Өйстіп жайлап болатын не. Қазір қойып көреміз. Міне бірден келді. Бірден келіп қалды. Егер бірден келмегенде біз төртінші формуланы қолданатын едік. Мына жерлер бірден келмегенде төртінші формуланы қолданатын едік. Енді біз бесінші формулаға өтейік. Бесінші формула бізде мына жерлері. Бұш-бұш. Қисық келсе де, басқа келсе де осы жерде тұрса болды, орын ауысты. Қазір мысалы мынау келмей тұр. Так, мысалы мынау келмеген, мынау келіп тұр. Келіп тұрған жерді өйстіп ұстаймыз. Бесінші формула. U, так, R, UX, LX, U, RX, UX, L. Так, әлі келмеді. Орнында тұра береді. Өйстіп ұстасақ. U, R, UX, LX, U, RX, U, X, L. Так, мынау келіпті. Мынау келді. Міне мынау былай келгенде келеді. Дұрыс. Мынау да былай келгенде келеді. Былай келсе болды. В общем, осылай келсе болды. Орын-орнына. Бір кездері бос формуламен-ақ тұрып қалу керек. Ол кей жағдайларда болмаса екеуі келеді, болмаса үшеуі келеді. Енді мынада төртеуі де келмей тұр. Сол ең соңғы біздегі алтыншы формулаға. Бұл да соңғы формулада ғана қолданады А-ны. Ол өйстіп ұстаймыз, мысалы. Бастаймыз. R, R. Мына жерде бізде X бар. X бар. X сызуды ұмытып кетіппіз. Кешіріңіздер. RX, AX, R-дің өзі қайтып A. Мына жерлер келген жоқ. Біз бұзылғанына қарамаймыз. Өйстіп жайлап істей береміз. Қайтып RX, қайтып AX, қайтып R, қайтып мынау A. Міне келді. Мынаны ұмытып кетпейік. Бұны ұмытып кетсек болмайды. Қайтып мына жақты, мына ер келмей тұр ма, осыны алып келеміз. Сөйтеміз де RX, қайтып AX, R, қайтып былай. Өйстіп келтіреміз. Қайтып RX, AX, R, қайтып. Міне келді. Енді мына бетке ауыстырамыз. Өйстіп жайлап жылжыта береміз. Қайтып RX, AX, R, қайтып былай. Қайтып, қайтып. Осылай, осылай. Осылай да осылай. Осыны ұмытып кетпеуіміз керек соңғы. Міне, уже құрап біттік, құрап біттік. Міне. Өте оңай. Осы формулаларды жазып алыңыздар. О, мына жер сәл көрінбей қалған. Осыны жаттап жүрсеңіздер, енді істеп жүргендеріңізге байланысты, істемей қойсаңыздар ұмытып кетесіздер. Мысалы, мен істемей қойдым, ұмытып кеттім. Істеп жүрген болсаңыздар, уже қарамай істей бересіздер. Рахмет сіздерге, парақшаға тіркеліп қойыңыздар. Жаңа нелер болады.